Қазақ үшін, қазақ халқының тарихынан ойып тұрып орын алған екі қасіретті оқиға болды. Бірі оның желтоқсан оқиғасы болса 86 жылы, екіншісі 2011 жылы Жаңаөзен. Екеуінің де қасіретті оқиғаның шындығы ашылған жоқ. Екеуі де зерттелген жоқ. Екеуінің шындығы ашылмағаннан кейін қаңтар болды. Қаңтардың шындығын мына биліктегілер қазіргі жаңа Қазақстан құрамыз деп жатқандар бүркемелеп жатыр. Екеуінің де шындығы, барлығының да шындығы ашылу керек. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар. 2011 жылы Жаңаөзенде мұнайшыларға кімнің оқ атқандығын біз бәріміз жақсы білеміз. 2022 жылы қаңтарда тағы да қарапайым халыққа кімнің оқ атқанын бүкілі білет, билік те білет, кішкене тілі шықпаған балаға дейін білет дәл қазіргі уақытта. Солардың бірі жазаланды ма? Бірі де жазаланған жоқ. Біреуі де түрмеге қамалған жоқ. Назарбаев міне қаңтардан кейін зейнетке кеттім, менің қатысым жоқ деп мәлімдеме жасады. Міне інісі қайтыс болды, Болат Назарбаевтан кейін атып шықты. Бүкіл әулетімен келді. Ал тағы да зардап шегіп жатқан кім? Тағы да сол біз, тағы да сол қарапайым халық. Ешқандай да өзгеріс болып жатқан жоқ. Мына биліктен өзгеріс күту, олар бір нәрсені өзгертеді деу дәл қазір ақымақтық. Сондықтан бүкіл қазақ бірлігі мына билікті өзгерту керек. Саяси репрессияларды тоқтату керек. Қазір сол Назарбаевтың жүйесінен қалып келе жатқан саяси репрессияны мына билік, Тоқаевтың билігі әлі жалғасып келе жатыр. Қаншама азаматтарымызды түрмеге қамап жатыр. Бұрын Макс Боқаев және Кенжебек басқа ағаларымызды 5 жылға қамаса, міне қанша азаматтарымызды 10 жылға, 15 жылға жазықсыз азаматтарымызды түрмеге қамап жатыр. Бұның барлығы саяси қудалау, мына биліктің жасап жатқан әділетсіздігі, қарапайым халықты қанауы деп есептейміз. Сондықтан Жаңаөзен оқиғасы да, қаңтардың оқиғасы да ашылу керек. Ал соған тікелей жауапты халыққа оқ атуға бұйрық берген екі президент те сотталу керек деп есептейміз, санаймыз. Себебі Назарбаев қайраңдап жүр, әлі көрдіңіздер, қайтып келді. Дым болмағанда билікке араласатындығын ашық айтпаса да жеткізіп астарлап отыр. Қыздары жүр, әне қайраңдап, әр нәрсені айтып, қазақтың байлығын сорып. Олардың байлықтары әлі қайтарылған жоқ. Оған қайтаратынға билікті де көріп отырған жоқпыз. Сондықтан барлығы өзіміздің қолымызда саяси репрессияларды тоқтатуды және саяси қамауда жатқан азаматтардың босатылуын біз талап етуіміз керек. Бізде демократиялық партия деген жоқ. Желтоқсанда көрдіңіздер, әлі де мынау Қазақстанда 100% репрессия жүріп жатыр. Қаңтарда көрдіңіздер, қанша адамдар зардап шекті, қанша адамдарды өлтірді, үттікпен басты, күйдірді. Қазірге біздің түрмеміз тек қана шындық айтқан жастарымызға толып кетті. Айгерім Тілеужанға, Мұхаммед Кәрім, Дума Мұхаммед Кәрім жазықсыздан жазықсыз. Жыланбаевтарды көріп отырсыздар. Халықтың Марат Жыланбаевты соттап жіберді. Мына Айгерім Тілеужанды көріп отырсыздар. Мықты журналистеріміздің бәрі шындық айтқан үшін осы мынау қарақшы мына Тоқаевтың, Назарбаевтың жүйесінің шындығын айтқан үшін, әшкерлеген үшін, олардың ұрлағанын айтқан үшін бұл жастарымыз сотталып жатыр. Сондықтан бұл репрессияны тоқтатуымыз керек. Қазақстанда деген тәуелсіз мемлекет болуымыз керек. Қазір бізде диктатор мемлекеті, біліп отырсыздар. Назарбаевтың іс-қимылдары, оның мынау Қазақстан өзінің жаңа Қазақстан дейді, жаңа Қазақстан деген жоқ. Ескі Қазақстандағы адамдардың барлығы қазір жаңа Қазақстанға ауысып, қазір сондай қарақшылар басқарып отыр. Сондықтан бізге не керек? Қазақстанға бостандық керек. Бостандық жоқ. Заң деген жұмыс істемейді Қазақстанда. Заңы Қазақстанның бір-біріне қайшы. Ешқандай заң жұмыс істеп жатқан жоқ. Тәуелсіздік деген жоқ. Мына сөз бостандығы деген жоқ. Қазір барып шындықты айтсаңыз, ұрлаған, тонаған активтерін айтсаңыз, бәрі жауып тастайды. Штраф салып жатыр. Даже сотқа да барғызбайды. Апелляциялық сотқа барсаңыз, тағы да сотталасыз, тағы да штраф қылады саласыз. Сонда не деген бұл? Қандай Қазақстанбыз? Өте дұрыс айтады. Бүгін мысалға таңертеңмен ертең әкім Досаев келді де, халық жоқ кезінде келді де, өздерімен өздері гүл шоқтарын қойды да кетті. Мысалға бұл қазір халық тұрғанда келіп құран оқып, осы құрбан болғандардың рухтарына құран бағыштап халықпен арасында тұру керек еді. Бірақ ондай әкім біздерде жоқ, болмайды да. Мына билік тұрған кезде ондай әкімде болмайды. Тағы да айтайын дегенім, бүгін ешқандай мереке емес.
ешқандай мерекелеудің қажеті жоқ деп айтамын. Себебі желтоқсанның жаңа өзенде жақында қаңтар құрбандарының қаны әлі де құрғаған жоқ. Осы алаңда барлығы осы биліктің қолынан қаза тапты. Осы алаңда қанша жастардың, қанша аға әпкелердің қаны шашылып жатты. Қаңтарда жаңа өзенде көзімізбен көргендеріміз бар. Әлі солардың бірде-бірінің қылмыстарын ашылған жоқ. Барлығы құрбан болды. Ең өкініштісі, желтоқсанда басқа ұлттан құрбан қолынан құрбан болған болса, жаңа өзенде қаңтарда өз қазағын, өзі халқын атқанды құрбан еткенді көздеріміз көрген қазақтарымыз.